Ассаламу алейкум. Бүгін қазанның 9-ы дүйсенбі тікелей эфирде қорытынды жаңалықтармен Ғани Өтепбайұлы. Латын қарпіне көшу біздің қастерлі тәуелсіздігіміздің жемісі. Бұл ретте бірегей жобаны іске асыру аясында президент әкімшілігіне 300-ден астам үндеу мен ұсыныс келіп түсті. Әлеуметтік желілерде 1000-ға жуық тақырыптық жазба жарияланды. Яғни халқымыздың ішкі қажеттілігі үшін осындай тарихи таңдау жасалды. Бұл туралы бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Ақордада қазақ әліпбиін латын қарпіне көшіруге байланысты жалпы халықтық талқылау нәтижесін пысықтау барысында айтты. Елбасы латын графикасындағы әліпбидің бірыңғай стандартын жасауда қыруар жұмыс істелгенін атап өтіп, мамандарға алғысын білдірді. Нұрсұлтан Назарбаев тек қасиетті тәуелсіздігіміздің арқасында тұңғыш рет өз еркімізбен төл жазуымызды өзгерту туралы шешім қабылдағанын тілге тиек етті. Біз ешкім мәжбүрлемей, ешбір саяси қысымсыз халқымыздың ішкі қажеттілігі үшін осындай тарихи таңдау жасадық. Бұл біздің бабаларымыз ғасырлар бойы аңсап қолы жетпеген арман. Алайда бастама саяси сипат алып, елді дүрліктірмеуі тиіс деді елбасы. Реформа өзге тілдердің дамуына және азаматтардың құқығына ешбір залалын тигізбеуі шарт. Осы күндердің ішінде менің тапсырмам бойынша бүкіл елде тіл жөнінде үлкен пікір алмасу болды. Бұрыннан ойланып келе жатқан тәуелсіздіктің бірінші күннен бері қарай есімізде бар нәрсе, мен оны еш уақытта көңілімнен шығарғаным жоқ. Қазақ жазуын латын қарпіне көшіруді айрықша бақылауда ұстап келе жатқанымды өзіңіз білесіздер. Бүкіл ел болып қабылдауымыз керек осыны. Жұмыс неғұрлым ашық тұрда жүрілетін болса, көпшілік қатынасатын болса, пікірлерін білетін болсақ, соғұрлым тиімді болады деп ойлаймын. Әрбір ұсыныс, әрбір нұсқа мұқият сарапталды, қаралды. Өздеріңіз білесіздер, сол себепті әліпбидің бастапқы нұсқасын жалпы халықтық талқылауға түсірдік. Сөз ретінде келгенде айтайық, әлемнің бірде бір мемлекеті өзінің әліпбиін енгізуде мұнша барлық халықпен ақылдасқан жоқ біз сияқты. Талқылауға барлық өмірлер, қоғамның барлық топ өкілдері қатынасты. Президент әкімшілігіне 300-ден астам үндеу мен ұсыныстар келіп түсті елден. Ақпарат құралдарының басқа екі аптаның сөзінде 2000-нан астам материалдар шықты осы жөнінде. Әлеуметтік желілерде 1000-ға жуық тақырыптың жазба жарияланды. Бірауыздан халық қолдайтынын көрсетті. Басқосулар мен кездесулер барысында түйгеніміз тек мамандар ғана емес, барша қазақстандықтар реформаның айрықша маңызын терең түсінеді. Ғалымдар, халық қалаулылары, зейнеткерлер, жастар, отандастар және басқа да қоғам өкілдерінің бәрі бірауыздан қолдауда. Жаңа әліпби қабылдау ең бастысы өзіңіздің бағдарламалық мақалаңызда көрсетілгендей ұлттық кодымызды сақтау, оның кейін жаңа технологиялық коммуникацияға бейімдеу жағынан да үлес қосатын болады. Ең бастысы мемлекеттік тіліміздің мәртебесін арттыруға өзіндік үлесін қосатын болады деп үлкен сенім артамыз. Қазақ қарпінің кең қолданыстағы латыншаға өтуі технология тіліне жақын болып, цифрлық ғылымды меңгеруге мұрындық болады. Бұл жаңа дәуірге қадам басқанмен тең. Оның үстіне қазақ тіліне компьютерлік жаңа технологиялар арқылы халықаралық ақпарат кеңістігіне кіруге тиімді жолдар ашылады. Әліпбиді өзгерту жайлы бастамаға жастардың пікірі осындай. Өзгеде ойларға зер салсақ. Латын әліпбиіне өту бұл стратегиялық шешім деп есептеймін. Ал стратегиялық шешім немесе стратегиялық мәселе бұл ұзақ жылдарға бағытталған жұмыстарға тән. Қазір енді сандық ғасыр, жаңағы дигитал әлем деп жатамыз. Осы жағынан да пайдалылығы, сосын ағылшын тілді әлемнің бізге интеграциясының оңайлығы. Ұлы Конфуцийдің бір сөзі бар. Бұл қайталанбайтын үш нәрсе бар дейді. Бұл уақыт, сөз және мүмкіндік. Сондықтан бұл мәселеде қазір енді нақты іс керек деп есептеймін мен. Ол үшін жалпы латын қарпінің қазақ тіліне оралуы, шынында да бұл көз ашып көкірегі ояу кім күнінде үлкен қуанышы. Ол біздің болашағымыз жалпы, бұл жастардың болашағы. Қазақ тілінде мына үндестік заңы бар, және де фонетиканың ерекшелігі. Осы ерекшелігі латын әріптеріне өте жақсы келеді, себебі кириллицада керексіз әріптері де көп.
Сол себептен мына өзіміздің компьютерлік жүйеде жұмыс істейтінімізге әсерін, оң әсерін тигізіп, Қазақстан осы бүкіл әлемге өз мәдениетін, өз дәстүрлерін таныту тезірек болады деп енді үміттенеміз. Қазіргі кезде бұл латын алфавиті бейресми түрде әсіресе мына әлеуметтік желілерде, мына телефондың хабарламаларда тұрақты қолданылып келе жатыр. Бұл әріптерді үйретудің курстары болуы тиіс. Жаппай сауаттандыру курстары менің ойымша мемлекет тарапынан қолдау тауып, халықты үйрету және мына әлеуметтік желілер, теледидарларды да осы бағытта мүмкіндігінше тарту керек. Қазақстан Республикасының премьер-министрі Бақытжан Сағынтаев Қырғызстан президенті Алмасбек Атамбаевтың пікіріне байланысты мәлімдеме жасады. Бұл мәліметті премьер-министрдің ресми сайты жариялады. Қырғызстан президентінің сайлау алдындағы жауапсыз арандатушылық мағынадағы жалған пікірі екі ел арасындағы көп ғасырлық байланысқа, достық қарым-қатынасқа нұқсан келтіре алмайтынына сенім білдіреміз делінген мәлімдемеде. Қазақстан мен Қырғызстан арасындағы бауырластық сақталады. Қазақ елі қашанда қырғыз халқының басына түскен қиын күндерді қасынан табыла білген. Қырғызстан басшылығының өтініштерін ескерусіз қалдырған емес. Әлеуметтік экономикалық мәселелерге қатысты түйткілді жайттерді шешуге қарайласумен ғана шектелмей, тұрақты түрде гуманитарлық көмекті көрсетіп келді деп атап өтті Бақытжан Сағынтаев. Өзгеде тақырыптар, Еңбек кодексі бойынша әр қызметкердің жұмыс уақыты күніне 8 сағаттан аспауы тиіс. Ал қосымша жүктеме жұмыс сағаты бір айда 12 сағаттан көп болмауы керек. Бірақ елдегі еңбек қатынасында бұл нормалар сақтала бермейді. Жалақыны уақытында бермеу, келісімшарт жасаспау секілді мәселелерден бұл салада дау арылған емес. Жалпы қазір елімізде жұмыс істейтін азаматтардың саны 8 миллионнан асады. Олардың құқығын қорғау үшін былтыр жаңа еңбек кодексі қабылданды. Кодексі бір жыл жұмыс істеді, нәтижесі қандай? Бұл туралы бүгін мәжілісте өткен үкімет сағатында еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова баяндап берді. Елдегі еңбек нарығында проблема көп, соның ең негізгі екеуін тілге тиек етсек. Біріншісі жалақының төмендігі, екіншісі оның уақытында берілмеуі. Бүгін депутат Гүлнар Ихсанова елдегі төменгі жалақының көлемін жария етті. 24 мың теңге немесе 62 еуро. Бұл Германиядағы көрсеткіштен 20 есе төмен. Мемлекеттен миллиондаған теңге субсидия алып отырған шаруашылықтардың ішінде де орташа жалақы мөлшері 40 мыңнан аспайтындары бар. Ал жалақыны көтеру жөнінде облыс әкімдерінің айтқан сөздерін тыңдап отқан шаруашылық басшылар шамалы. Өйткені мұның заңды тетігі жоқ. Қазір қазақстандықтар 1 миллиард 200 мың теңге көлеміндегі жалақысын ала алмай жүр. Министр мұны халықтың құқықтық сауатының төмендігінен көреді. Бүгін министр мәжіліс мінберінде тұрып, күллі қазақстандықтарға құлақ қағыс етті. Жұмысқа тұрдың ба, еңбек шартын талап ет. Биылғы жылдың өзінде 3 айға жетпеген 2,2 миллиард теңгелік қаржыларын, еңбек ақыларын төлеттік. Ол 17 мыңнан астам азаматтар. Рағарине енді әрбір мекеменің жанына еңбек инспекторын, немесе прокуратураның қызметкерін алып барып қоя алмаймыз. Сондықтан әрбір азамат жұмысқа барған кезде бірінші еңбек шартын сұрауы керек. Қазақстанда 200 мыңнан астам мекеме бар. Онда 8 миллион қазақстандық жұмыс істейді. Биыл 5 мыңнан астам жоспардан тыс тексеру жүргіздік деді Дүйсенова. Еңбекті қорғау қағидаларын бұзған 161 лауазымды адам қызметінен айырылған. Құқық бұзушылықтың дені жұмыс уақытына байланысты. Кеңседен күн батқанда бірақ шығатын қызметкерлердің құқығын министр тәптіштеп түсіндіріп берді. Еңбек кодексіне сәйкес 40 сағат аптасына азаматтар жұмыс істеу керек. Күніне 8 сағат. Әр 24 сағаттың ішінде егер де жұмыс уақытынан жоғары сверхурочная работа дейміз, 2 сағат, ай сайын жұмыс уақытынан жоғары 12, а жылына 120 сағат қана жұмыс істеу керек. Сондықтан әрбір жұмыс беруші осы талаптарды орындауы керек. Жаңа ғана айттым, біз осы азаматтардан 5 мыңнан аса шағым хат келіп түсті. Біз оны тексердік. Осы 4 мың мекеменің ішінде 6 мың осындай нарушение жұмыс уақытысы бойынша, уақытысында жаңа жұмыстан шығара алмағаны, или жұмыс болмаса уақытысында жұмысқа қабылдамағаны жөніндегі шағымдар болды. Жалақы теңсіздігі таптық теңсіздікке әкеп соқтырмасын. Депутат Бақытгүл Хаменова елімізде еңбек етіп жатқан шетелдік компанияларда жалақы теңсіздігін жою керек деді. Бүгінде бірдей еңбек етсе де алар нәпақасының түрліше болуы, жұмыс берушінің көңіл күйіне қарап қойылар жалақы көпке жақпай тұрған жайы бар. Елімізде қызмет етіп жатқан қазыналы шетелдік компаниялар жауапкершілігін күшейту қажет деп білемін.
Қазақстанда жылына 250 адам өндірісте қаза табады. Биылғы жылдың 8 айында жұмыста жарақат алғандар 5,19%-ға артқан. Өндірістегі жарақатты азайту үшін 12 мыңнан астам өндірістік кеңес құрылған. 1400 кәсіпорын еңбек қауіпсіздігінің әлемдік стандартына көшкен. Елдегі еңбек нарығы тұрақты емес. Бүгінгі үкімет сағатының қорытындысы бойынша депутаттар 30-ға жуық ұсынысты үкіметке жіберді. Гүлжан Марқабаева, Аманжол Байғазин, қорытынды жаңалықтар. Астана, Алматы, Тараз қалаларында бензин тапшы, жанар жағармай бекеттерінде ұзын сонар кезек. Әрі мұнай өнімдерінің бағасы бірден қымбаттап кетті. Тапшылық тек аталған өңірлермен шектелмеген тәрізді. Еліміздің энергетика министрінің орынбасары Әсет Мағауов қалыптасқан жағдайда мұнай өңдеу зауыттарындағы жөндеу жұмыстарымен және көрші Ресей, Қырғызстанда бензин бағасының Қазақстанмен салыстырғанда анағұрлым жоғары болуымен байланыстырып отыр. Әсет Мағауовтың айтуынша, жанармай тапшылығы көп ұзамай импортты ұлғайту есебінен шешіледі. Әрине, жанармайдың тапшылығы болғасын жерде кейбір станциялар, АЗС-тар өздерінің бағаларын көтерді 152-155 теңгеге шейін. Біздер Ресей Федерациясы мен Қырғызстан мен бәріміз алғанда бір таможенный союздамыз. Сондықтан біздер біздің ішкі нарықтық баға олардың нарықтық бағамен көп айырмашылығы болмау керек. Қыс жақындаған сайын Ертіс өңіріндегі шалғай жатқан ауыл тұрғындарының мазасы кете бастады. Көбі қысқа көмір әзірлеп үлгермепті. Оның үстіне қымбаттап та кеткен, ал көмір кеніштерінде жоспарланған мөлшерден артық шығарылып жатыр екен. Тақырыпты Ақмарал Есім ханыма тарқатады. Железин ауданы Алакөл ауылының тұрғыны Тамара Шарапова мемлекеттен берілетін әлеуметтік жәрдемақыға күн көреді. Ал ауылда көмірдің бір тоннасы 12 мың теңгенің үстінде. Кей тасымалдаушылар тоннасын 15 мың теңгеден де сатуда. Жағдайымыз қиын, былтыр осындай мәселе болмаған. Көмір бағасы шарықтап кетті. Әзірге отын әкелінбей жатыр, күтіп жүрміз. Осы ауылдық округде 200-ден астам түтін бар. Барлығы баспаналарын көмірмен жылытады. Олардың басым бөлігі қатты отынның қорын әзірлеп үлгермепті. Жергілікті билік мәселенің түйінін тарқату үшін тасымалдаушылармен келіссөздер жүргізуде. Отынды кішкене халық жинап отыр. Қазіргі уақытта мен ойлаймын, бір 20-30% ғана көмір әкелінді. Бағасы бірінші әкелген көмірі 10 мың болды, соңғы әкелгендер 12 мың. Ну, бірақ осы баға мен аудан көмір ташушылармен оның алдында келіскеміз. Қысты қорқа күтіп отырғандардың қатарында Уәлиханов ауылының тұрғындары да бар. Бұл елді мекенде электр қазандығы әлі күнге дейін іске қосылмаған. Салдарынан екі қабатты үйлердің тұрғындары тоңып жатыр. Қабат-қабат киім киюге мәжбүрміз. Жылу берілмесе үйдің ішіне пеш орнатып аламыз. Көмір төңірегіндегі мәселе жуық арада шешіледі. Бұл туралы Шалғай ауылдарға сапары кезінде аймақ басшысы мәлімдеді. Майкөбе, Тортқұдықта бәлен деген машинадар очередьте тұр. Сондықтан біз білеміз, қазір Майкөбеде 5 мың теңге кузовқа артатын көмір, Тортқұдықта 3700 теңге. Енді оның жолы бар, транспортный расход бар. 20-ға дейін жетеді, егер жаңа жылдың кезінде дайындайын десе. Көмірдің қымбаттауына алыпсатарлардың жауапсыздығы себеп. Мысалы, кеніште отынның бір тоннасы 3900 теңгеден босатылады. Олар пайда табамын деп бағаны 3-4 есе көтеріп жіберді. Біз ішкі отандық нарықпен қатар көмірді Өзбекстанға да тасымалдаймыз. Сарыкөл кеніші өкілдерінің хабарлауынша, бүгінде көмірдің бағасы көтерілмеген. Көмірді ішкі нарыққа тасымалдауға өзге де кедергілер бар. Атап айтқанда, темір жол тасымалы, сонымен қатар вагондардың тозуы мен жетіспеушілігі сынды шешімін күтірген проблемалар бар. Билік өкілдерінің айтуынша, өңірдегі көмір кеніштерінің жұмысы кестеге сай жүргізілуде. Ақмарал Есімханова, Марат Игіліков және Самат Успанов, қорытынды жаңалықтар, Павлодар облысы. Ал Атырауда жемқорлыққа қарсы күрес департаменті қызметкерлері көліктегі қоғамдық денсаулықты сақтау басқармасы республикалық мемлекеттік мекемесінің бас дәрігері Игорь Шинді тұтқындады. Бұл мекеме теміржол мен әуе қатынастарындағы еңбек шартының сақталуы мен тамақтандыруға жауап береді. Салалық санитарлық бас дәрігерге өз қызметкерлерінен және көлік қатынасы құрылымдарынан пара алды деген айып тағылды. Жемқорлыққа қарсы күрес қызметі аталған күдіктіге қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі 366-шы бабы 3-ші бөлімі бойынша іс қозғады. Соттың шешімімен аталған азаматты 2 айға қамауға алуға шешім шығарылды. Тергеу тексеру амалдары жүргізілуде.
Өзгеде тақырыптар. Кәсіби ұшқыштарды даярлау әлемдегі өзекті мәселелердің бірі. Ол туралы халықаралық азаматтық авиация ұйымы өткізген симпозиумда айтылды. Жиында 90 елден келген 350-ден аса маман ұшқыштарды дайындаудың озық тәжірибесімен танысып, саланы жетілдіру жайын талқылады. Бүгінде әуе тасымалы әр елдің экономикалық көрсеткіштерін еселеуге мүмкіндік беретін бірден бір фактор. Ұшатын бағыттар көбеюде, яғни географиясы кеңейіп келеді. Сәйкесінше экономикалық көрсеткіштерді жақсаруда. Әуе тасымалына деген сұраныс артып жатыр. Мұның бәрі заманауи, білікті авиация мамандарын дайындауды қажет етеді. Жақын жаңалықтарына ойысайық. Түркия ақштағы барлық дипломатиялық өкілдіктеріне иммиграциялық емес виза беруді тоқтатты. Бұдан бұрын Вашингтон ақштың Стамбулдағы консулдығы қызметкерінің қамауға алынуына жауап ретінде осындай қадамға барған елшілік қызметкері Митин Топузға тыңшылық жасап Түркия билігін құлатпақ болды деген айып тағылды. Вашингтон Анкараның әрекеті екі жақты қатынасқа сызат түсіреді деп айыптады. Ал түрік әскері Сирияның солтүстігіндегі Идлиб провинциясына әскери операция бастады. Бұған дейін Түркия президенті Режеп Тайып Ердоған Анкара бұл провинцияда қауіпсіздікті қамтамасыз ету шараларын пысықтап жатыр деп мәлімдемеген еді. Әскери операция Астанада Ресей, Иран және Түркияның қатысуымен өткен келіссөздерден соң қолға алынды. 15 қыркүйекте елордада кепіл елдер Идлибтегі қауіпсіз аймақтың шекарасын анықтаған еді. Ал Испанияда Каталонияның тәуелсіздігіне қарсы шерулер өтіп жатыр. Мадрид пен Барселонада елдің біртұтастығын қолдап, мыңдаған адам наразылық акциясына шықты. Шара қатысушылар каталондықтарды бір елдің құрамында қалуға шақыратты. Ал өңір басшысы жергілікті баққа сұхбатында референдум туралы заңды қолдануға уәде етті. Ертең парламент отырысында Карлес Пучдемон баяндама жасайды. Ал Стокгольмде экономика саласындағы Нобель сыйлығының лауреаты анықталды. Шведтағы ғылым академиясының шешімімен сыйлық америкалық ғалым Ричард Таллерге экономиканы зерттеуге қосқан үлесі үшін берілді. Шілде қоры 1 миллион доллар, марапатта 10 желтоқсанда Стокгольмде өтеді. Бұған дейін медицина мен физиология, химия, физика, әдебиет саласы мен бейбітшілік бойынша 2017 жылғы Нобель сыйлығының иегерлері анықталған болатын. Ел жаңалықтарына ауысайық. Жыл соңына дейін теңгенің тұрақтануына барлық мүмкіндік бар. Бұл туралы бүгін ұлттық банктің төрағасы Данияр Ақышев мәлімдеді. Сондай ол базалық мөлшерлеме әзірге бұрынғыдай 10.125% болып сақталады. Оның алдағы уақытта төмендеуі инфляцияның тұрақталуына тікелей байланысты дейді ұлттық банк басшысы. Валюта нарығындағы жағдайды түсіндірген Данияр Ақышев қыркүйекте шетел валютасына шектен сұраныс болған мәлімдеді. Сұранысты қанағаттандыру үшін ұлттық банк интервенция жасап 69.7 миллион ақш долларын сатқан. Сонымен қатар жыл соңына қарай ішкі нарыққа екі рет көп мөлшерде валютаның кіруі мүмкін. Біріншіден шетел валютасындағы зейнетақы активтерінің үлесі 30% деңгейіне жақындады. Қазір бірыңғай зейнетақы жинақтау қорында валюта бағамына байланысты кірісті тіркеуде. Екіншіден ұлттық банк ірі көлемдегі валютаны сатуға дайын. Биылғы жылы бірыңғай зейнетақы жинақтау қоры алған шетел валютасының орташа бағамы 316-дан 0 теңге көлемінде болды. Айырбас бағамындағы көрсеткіштерді есеп қала отырып, бірыңғай зейнетақы жинақтау қоры түскен кірісті салымшылардың пайдасы үшін Қазақстан қор биржасында сатуы да мүмкін. Сонымен қатар, жыл соңына дейін ұлттық банк ұлттық қордан 1 миллиард ақш долларын валюта биржасында сата алады. Бұл бюджетке тиісті қаржыны теңгемен аудару үшін қажет. Осы тұста айта кетейін, Қазақстан қор биржасындағы күндізгі сауданың нәтижесі бойынша бүгін 1 доллар 341 теңге 97 тиынға тең болды. Ал Петропавлда әлі күнге дейін жылу жоқ. Өткен аптаның соңына дейін қалаға толықтай жылу береміз деп сендірген жергілікті билік өкілдері сөздерінде тұрмады. Шаһардағы көп қабатты тұрғын үйлерді айтпағанда балабақша, емхана, мектеп секілді әлеуметтік нысандар жылусыз отыр. Осыған байланысты өз жұмысына үстірт қараған шенеуніктерге облыс әкімі сөгіс жариялады. Мынау Петропавлдағы ең үлкен балабақшалардың бірі. Мектепке дейінгі тәрбие ошағы 300 орынға арналған. Жылудың жоқтығынан бүлдіршіндердің тек жартысы ғана келіп жүр. Балақайлар сырт киімдерін тастамайды.
Три группы работает из 14. Бүгінгі күні 14 топтың тек үшеу ғана бар. Шамамен 130-ға тарта балағана келіп жүр. Ғимаратта таң атқаннан кеш батқанға дейін электр жылыту құрылғысы қосылу тұрады. Орташа температура шамамен 18 градус. Онымен қоса ыстық су да жоқ. Өте қиын. Одан бөлек Петропавлда 3-1 бала бақшаға әлі күнге дейін жылу берілген жоқ. Мектептер мен емханалардағы жағдай да осындай. Жылу уақытылы берілмегендіктен өңірде сырқаттанып қалған балалардың да қатары көбейген. Соңғы күндері науқастанып қалған балалар көп. Егер де біз бұрын күніне 20 баланы қабылдаса, қазір бұл көрсеткіш 60-қа дейін жетіп отыр. Мұның барлығы жылудың жоқтығынан. Әкімдіктегілер өткен аптаның соңына дейін қаланы толықтай жылумен қамтамасыз етеміз деген еді. Алайда жылу әлі күнге дейін берілген жоқ. Аталған мәселе бүгін облыстық әкімдіктің отырысында талқыланды. Өңір басшысы Құмар Ақсақалов жылыту маусымының басталу кезінде тиісті бақылау жұмыстарын жасамаған үшін облыс әкімінің орынбасары Антон Федяев пен Петропавл қаласының әкімі Марат Тасмағанбетовқа сөгіс жариялады. Ал энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының басшысы Тасмұрат Қатқадамовқа қызметіне толық сәйкес еместігі туралы жарияланды. Ремонтные работы проводились как работниками, как будто бюджетных организаций. Жөндеу жұмыстарын бюджеттік мекеме жүргізген секілді. Шаруалар таңғы 9-дан кешкі 6-ға дейін ғана жүргізілді. Сіздер оны күні-түні қадағалап отыруларыңа жетеді. Ал қаланы жылумен қамтамасыз етіп отырған Севгаз энерго кәсіпорны жылу берілмеген үйлердің тұрғындарынан төлемді сұрамауы қажет. Қала басшылығы Петропавл қаласындағы сәбилер үйіне өткен аптаның басында жылу береміз деп сендірген еді. Алайда ондағы бүлдіршіндер әлі жаурап отыр. Енді жергілікті атқамінерлер бұл мәселені түбегейлі 11 қазанға дейін шешеміз деп уәде берді. Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, Руслан Алиев және Дмитрий Рура, қорытынды жаңалықтар, Петропавл. Айтпақшы, қазір Алматыда қара суық тұр, түнде ауа температурасы 0 градустан төмендеп кеткен, бірақ бірқатар мекеме мен тұрғын үйге жылу берілмеген. Ал интернеттегі дүкендердегі жылыту құралдарының барлығы сатылып кетті деген ақпарат тарады, бірақ техника дүкендері бұл ақпарат бойынша нақты жауап бермеді. Қарағандыға іргелес жатқан Саран шаһары орталықтандырылған жылыту жүйесі жоқ еліміздегі жалғыз қала. 50 мыңнан астам тұрғыны бар елді мекенде қазір 56 қазандық жылытып отыр. Оның өзі кейде істен шығып жұртты әбігерге салады екен. Ал осыдан 6 жыл бұрын құрылысы басталып 2015 жылы тапсырылуы тиіс орталық қазандық әлі күнге қаңтарылып тұр. 60 жылдық тарихы бар Саран қаласындағы 200-ден астам көпқабатты үй мен бірнеше әлеуметтік нысанды жылытатын қазандықтан шыққан қою қара түтін қолқаны қауып, тұрғындардың мазасын қашырған. Осыны ескерген жергілікті билік қаладан жырақ жерде орталық қазандық салуды ұйғарған-ды. Бірақ 2011 жылы басталған сақалды құрылыс әлі күнге бітер емес. Будем топить, пока не будет у нас. Оның зардабын біз тартып отырмыз. Мердігерлер орталық қазандықты іске қосамыз деп жылда уәде береді. Ал біз шағын қазандығымызды, не жөндерімізді, не жөндемесімізді білмей дал боламыз. Содан жылу маусымы таянғанда жанталасамыз. Енді амал жоқ. Орталық қазандық іске қосылғанша үйлерді жылытамыз. Кейін жағдай тұрақталған соң бұл жерден басқа бизнес түрін ашсақ па дейміз. Жаңа қазандық салу үшін республикалық қазынадан 5 миллиард теңге қаржы бөлінген. Нысан 2015 жылы ел игілігіне берілуі тиіс болатын. Бірақ бас мердігер жұмысты аяқтамады. Когда генеральный подрядчик остановил работы, бас мердігер құрылыс жұмыстарының 80% ғана аяқтады. Қазір ол жерде ешқандай жұмыс жүріп жатқан жоқ. Бар мүлік талан-таражға түспес үшін құрылыс басқармасы күзет қойған. Орталық қазандықты тапсыру үшін сот жауапсыз мердігерге 2 рет мүмкіндік берген. Соңғы мерзім 1 қарашада аяқталды. Қазір құрылыс фирмасының басшысы қамауға алынып, қылмыстық іс қозғалды. Нұржан Мергенбай, Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан. Ал Атбасарда жабай өзеннің арнасы тазартыла бастады. Бұл жұмысты әзірге жекеменшік кәсіпорындар мен жолаушылар тасымалымен айналысатын ірі мемлекеттік мекемелер жүргізіп жатыр. Себебі оған бюджеттен қаржы қарастырылмаған, дегенмен шамасы келетіндер аянып қалып жатқан жоқ. Біреуі техника бөлсе, екіншісі қол күшімен көмектесіп жатыр. Мәселен, теміржолшылар теміржол көпірінің маңайын ағаштар мен қоқыстардан тазартуда. Сосын өзеннің деңгейін байқап отыру үшін көпірге бейне камера орнатылмақ. Управлением ЖКХ совместно с областным. Алдағы уақытта тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасы мен облыстық жол құрылымдары бірігіп осындай тазарту жұмыстарын автокөлік жолындағы көпірдің маңында да жүргізеді. Сондай-ақ сол маңайдан су өткізу құбырларын да орнату жоспарланып отыр.
Батыс Қазақстан облысы жыл сайын өңірдің оңтүстік аудандары үшін Ресейден 90 миллион текше метр су алатты. Келер жылдан бастап ағын суға деген көршілден тәуелділік елеулі азаят. Өткені жайықтың суын Қазталып ауданындағы қара өзенге жеткізу жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Жоба аясында Киров су қоймасынан бастап 130 шақырым арна аршылса, биыл жаңадан 17 шақырым канал қазылды. Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Батыс Қазақстан облысы жыл сайын жаз айларында Ресейдің Волгоград облысынан 26, Саратов облысынан 63 миллион текше метрге дейін су алады. Еңістегі суды өрге айдаған үшін су айдау шығындарына деп көрші елге 1,5 миллиард теңге төленеді. Ал егер жайықтың суын қараөзенге жеткізу жобасы сәтті жүзеге асқан жағдайда сол қаржы 30%-ға дейін үнемделеді. Киров су қоймасынан шығатын шежін каналы 69 жылы салыныпты. Содан бері түбі толып қалған арнаның 25 шақырымы алғашқы кезеңде аршылса, екінші кезеңде 75 шақырымы тереңдетілген. Ал биыл қалған 31 шақырымды аршуға қоса 17 шақырымы жаңадан қазылып жатыр. Қазғатар тізілген қуатты техникалар топырақты қарбата асап, тіршілік нәріне тура жол көрсетуде. Болашақта Жалпақтал ауылында су қоймасы салынбақ. Техникалық экономикалық негіздемесі жасақталып, инвестициялық ұсыныстар министрлігі арқылы жұмыстар жүргізілді. Бұл келген судың қоймаға жинақтап жаз бойына беріп тұруға мүмкіндік береді. Ауыз су мәселесі шешіледі. Мал шаруашылығы қиындап. Өзен жағалағанның өзегі талмас. Су ресурстарын тиімді басқаруға бағытталған жобаның өңір үшін берері көп. Тасқала, Ақжайық, Жаңғал аудандарын санамағанда бір ғана Казталовта 15 елді мекен өзен бойында орналасқан. Жерасты суы ащы болғандықтан мал мен жанның тірлігі өзен деңгейіне тәуелді, дейді ауыл ақсақалдары. Осы жердің өзінде тек қана 20 шаруа қожалығы жұмыс жасайды. Осы жерде осының бәрі де судан тапшылығын көріп отырады. Енді мынау қазір каналдың шеті келіп аршып келатыр. Еші жаңа каналды қазып өзенге қосайын деп атыр. Мұны ел қазір қуанышты қарсылап отыр. Жайық суын оңтүстік аудандарға жеткізу жұмыстарының жалпы құны 4 миллиард теңге. Жоба 10 жылда өз-өзін толық ақтамақ. 1 миллиард 600 миллион суға ақша шығарып отырық біздер. Енді мынау өзенге апарып құйғанда біздер 20 миллион текше метр суды 400 миллион теңгедей біздер үнемдеуіміз керек келесі жылы ақшасын. Бүгінде бөлінген қаржының 80% игерілді. Құрылыс жұмыстарын қарашаның ортасында толық аяқтау жоспарланған. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазизов, қорытынды жаңалықтар. Шалғай аймақтарды электр қуаты және жылумен қамтамасыз ету үшін оңтүстік өңірде күн сәулесінен қуат алатын жабдықтар орнатылады. Гелио қондырғы технологиясы Экспо 2017 халықаралық көрмесінде таныстырылған еді. Бұл құрылғылардың қуаты мен техникалық мүмкіндіктері Шымкенттегі жоғары оқу орындарында зерттеліп, осы өңірде өндірілмек. Бұл туралы үкіметтегі брифингте Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан облысы мемлекеттік университетінің ректоры айтты. Көрмеде Қазақстан таныстырған бұл жобаға Германияның күн институты зор қызығушылық танытқан. Олар құрылғылардың бөлшектерін жасап, құжаттарды рәсімдеуде жәрдемдесуге әзір, дейді мамандар. Заключили меморандумы. Қазір меморандумға қол қойылды. Неміс әріптестеріміз университетімізде болып, қондырғылардың қаншалықты қажет екені және қай аймақтарда тиімді пайдалануға болатыны жайлы ақпаратпен танысты. Жобаның құжаттарын әзірлеумен қатар, оны білім және ғылым министрлігі мен халықаралық қорлардың байқауына қатыстыру жұмыстары жүріп жатыр. Еліміздің әр аймағындағы дарын жастар бірігіп, мүгедектерге көмек көрсетуді ұйғарып отыр. Өнертапқыштар мүмкіндігі шектеулі жандардың тапсырысымен оларға аса қажет дүниелерді ойлап тауып, кейін жасап шығармақшы. Игі шара Мейкатон Том әлеуметтік жобасы аясында жүзеге аспақ. Осымен екінші рет өткізіліп отырған игі шараны биыл Қарағанды облысының әкімдігі ұйымдастырды. Федор Старигиннің арбаға таңылғанына 20 жылдан асыпты. Соған қарамастан ол спортпен кәсіби түрде шұғылданады. Бұл жобаға жастардан көмек сұрай келіпті. Для нас это важно, потому что некоторые вопросы. Мен стул теннисін сүйіп ойнаймын, бірақ ойын барысында теннис шары басқа жаққа ұшып кетсе, бізге жерден алу қиынға соғады. Осы кедергіні жеңілдетудің жолын сұрап, бүгін жастарға әдейі келдім. Көмек күтем. Халықаралық Мейкатон жобасы Қазақстанда осымен екінші рет өткізіліп отыр. Алғашқы маусымда экзо қаңқа ойлап тапқан жастар жеңімпаз болған еді. Соның көмегімен инсульттан кейін арбаға таңылған әйел адам аз уақытта аяққа тұрыпты. Сейчас проводится испытание, чтобы доказать эффективность.
Біз өнертабысымыздың тиімділігін пайдасын әлі де зерттеп жатырмыз. Келешекте өндіріске енгізсек деген жоспарымыз бар. Әуелі патент алу керек. Қазірдің өзінде тапсырыстар түсуде. Бұл жолғы зияткерлік марафонына еліміздің барлық облысынан 10 команда қатысты. Олардың құрамында түрлі саланың мамандары, дәрігерлер, инженерлер, программистер бар. Придумать какую-то новую идею очень сложно. Әлемде жоқ дүние ойлап табу қиын әрине, бірақ біздің мақсатымыз мүгедектердің жұмысын жеңілдететін заттарды жасап шығару. Ол арзан әрі қолдануға қолайлы болуы керек. Жобаның алғашқы кезеңінде әр команда өз ұсыныстарын ортаға салады, өнертабысты талқылайды, үздігіне таңдау жасайды. Ал қараша айында нақты жобаның нұсқасын таныстыруы тиіс. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан. Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті алдағы уақытта сапалы білім берумен қатар төл ғылыми жобаларда жаппа жүзеге асырмақ. Осылайша биыл жоғары оқу орны жаһандық QS рейтингінде өз сатысын ұлғайтып отыр. Құрылғанына 50 жыл толмаған әлемнің үздік 100 университет ішінен 35-ші орынға шықты. Ал Шығыс Еуропа мен Орталық Азия аймақтық рейтингі бойынша 200 университет арасынан 33 сатыға көтерілді. Бұл туралы бүгін университет ректоры Ерлан Сыдықов елбасының 3-ші жаңғырту идеясын іске асыруға бағытталған стратегиялық есептік кездесуінде хабарлады. Шараға студенттер және профессор оқытушылар құрамымен қатар бір топ депутат қатысты. Олардың айтуынша елімізде осыған дейін өткізіліп келген халықаралық шараларда университет ұжымы мен ерікті студенттердің қосқан үлесі зор. Жоғары оқу орнының дербестігін, жаңа ғылыми атақтарды берудегі тәуелсіздігін қалай қалыптастырамыз. Назарбаев университетінің жаңа тәжірибесі бойынша осындай біздің университеттеріміздің сол жолмен жүруде қандай бағыттарын ұстау керек деген мәселе бойынша да біз үлкен жаңа пікір алмасып отырдық. Биыл бізге рекордтық дәрежеде оқимын деген студенттердің саны болды. 5,5 мың студент мемлекеттік грант иелері біздің университетті таңдап алды. Сонымен бірге магистратура мен докторантурада оқимын дегендердің саны артып келе жатыр. Бұның барлығы бізді алдағы уақытта зерттеу университеті статусын алып, сол бағытта жұмыс істеуге итермелейді. Орталық Азияда алғаш рет өткен Астана Медиа Уик апталығы алдағы уақытта жалғасын табады. Өткені қазақстандық және жақын шет елдердің журналистика саласының білгірлері бас қосатын бірегей алаң қажет дейді сарапшылар. Үш күнге жалғасқан медиа апталығы аясында 10-нан астам шара өтті. Оған 1000-ға жуық адам қатысып, 100-ден аса продакшн компанияның өкілдері бас қосты. Ауқымды шараларда түрлі тақырыптар қаузалды. Мәселен, өңірлік бұқаралық ақпарат құралдарын дамыту жайы да сөз болды. 8 семинар тренинг ұйымдастырылды. Өңірлерден бірер ақпар. Егов.кз порталындағы 30-ға жуық мемлекеттік қызмет түрі Арал аймағының тұрғындарына қол жетінді болды. Және енді электронды сандық қол қою қажет емес. Бір реттік SMS құпия сөзге сұрау салып, электронды үкімет сайтында авторизациядан өтсеңіз болғаны қажет құжат үйдегі компьютеріңізге келіп түседі. Немесе тасымалдаушы адам жеткізеді жаңа қызмет түрімен және Сандық Қазақстан бағдарламасының артықшылығымен таныстыру үшін халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары қоғамдық жерлерде арнайы шара өткізді. Биыл Ақтауда алғаш рет трансформатор шығаратын жаңа зауыт іске қосылады. Кәсіпорын Әзірбайжан инвесторларының қаржысына салынып жатыр. Жобаға 9 миллиард теңге жұмсалды. Жаңа зауытта жылына 1200 трансформатор мен 2500 тонна электр кабелі өндірілмек. Ақтау теңіз порты арнайы экономикалық аймағында жыл соңына дейін тағы 2 жоба жүзеге асырылады. Бір мезгілде 3000 тонна көгін сақтайтын қойма мен мұнай-газ саласына қажетті темір бұйымдарын шығаратын зауыт 90 айында іске қосылады. Бас Қазақстан облысында 800 жұмыссыз тұрғын нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасының бірінші бағыты бойынша қыркүйектен бері білім алады. Олар еңбек нарығында сұранысқа ие 13 кәсіпті меңгеріп шығады. 10 айлық оқу курстары өңірдегі 22 колледжде өтіп жатыр. Қатысушылардың 60% қалада оқуды қаласа, қалғаны тұрғылықты жерінен ұзамауды жөн көріпті. Олар жатақхана, шәкіртақы және бір мезгіл ыстық тамақпен қамтамасыз етілген. Еліміздің әскери теңіз күштері биылғы жауынгерлік дайындықтарын қорытындылады. 7000 аттың күшіне тең Орал және Сарыарқа зымыранды артиллериялық кемелерімен жайық су көлігі ашық теңізге шығып теңізшілердің шеберліктері сыналды. Кеме экипажының мүшелері әуедегі теңіздегі нысандарды дәлдеп оқ атудан жарысты.
Сонда әскерилер жақында Қазақстан флотына қабылданған Алатау мина тартқыш кемесінің де мүмкіндігін сынады. Елімізде қазақ төбеттер азайып барады. Бұл туралы Көкшетаудың іргесінде Красный Яр кентінде өткен аңшы иттер көрмесінде айтылды. Ал аңшылыққа таптырмайтын тазы тұқымының елімізде қазір 500-дей ғана есепке алынған. Бүгінде олар іздестіріліп тіркеліп жатыр. Көрменің мақсаты асыл тұқымды аңшы иттерді бір жерге жинап баға беру. Саяшылық өнерін насихаттап, сирек кездесетін ит түрлерін сақтау. Шараға қазақы тұқымдарға қоса шетелдің аңшы иттері де әкелінді. Жаңалықтар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Ақпараттар ағынында хабармен бірге болайық ағайын.